Сәлем достар, Зерек бала каналына қош келдіңіздер. Қызықты видеоларымызды жіберіп алмас үшін каналымызға тіркеліп, лүпіл басып қойыңыздар. Сәлем достар, 41-ші сабақ. Санды көбейтіндіге көбейту және бөлу. Бірінші тапсырма. Түйелерді әртүрлі тәсілмен сана. Өзіңізге санауға ыңғайлы болу үшін А деп әр бөліктің ішінде 3-тен орналасқан А-тен 3-ке деп белгілеп аламыз. Б дегеніміз Б деп 2 қатар орналасқан Б-тен 2 дейміз. С-тен 4 бөлшекте орналасқан С-тен 4-ке дейміз. Бастаймыз. Бірінші формулаға саламыз. А көбейтілген жақша ішінде Б көбейтілген С. 3 көбейтілген жақшаның ішінде 2 көбейтілген 4-тен бірінші жақшаны орындаймыз. 4-2 өркені 8, 3 көбейтілген 8 тең 24. Екінші формулаға саламыз. Жақша ашылған А көбейтілген Б, жақша жабылды көбейтілген С. Жақшаның ішіне 3 көбейтілген 2, жақшаны жабамыз, көбейтеміз 4-ке, жақшаны орындаймыз. 3 көбейтілген 2 6-ға тең, 6-ны көбейтеміз 4-ке тең 24. Үшінші формулаға саламыз. Жақшаның ішінде А көбейтілген С көбейтілген Б, 3 көбейтілген 4, жақшаны жабамыз, көбейтілген 2 тең, жақшаның ішінде 3 көбейтілген 4 12, көбейтілген 2 тең 24.